Құрмет қалымдар мен бұрсалар, жонгерлерді қысқа да нұсқа таныстырып өтігі рұқсат етіңіздер. Дамы и господа, позвольте вам кратко представить бойцов. Боец в синем углу, рост 170 сантиметров, ему 22 года, одержал 3 победы и 1 поражение. Трехкратный чемпион Таджикистана по панкратиону, двукратный чемпион Азии по боевому самбо. Представитель Таджикистана, город Душанбе, Мехрдод Умаров. Ал енді құрмет ханымдар мен мырзалар, қызыл бұрыштағы жауынгерді таныстырып өтейін. Қазақстан, Нұрсұлтан, бойы 168 сантиметр, жасы 24-те, 4 жеңіске жеткен. Абадан FC турнирінің жеңімпазы, Ертістегі Красная битваның чемпионы, республикалық жекпе-жектен турнирлерінің жүлдегері, Тақтай Тим команданың өкілі, Қазақстан, Нұрсұлтан, Алишер Абдулей. Сонымен екі шеберді таныстырдық. Енді құрметті көрермендер, қазір Дәуренбек Жақаевқа сөз берейік. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, не работает. Все ясно. Удачи. Пожалуй, руки. Ардақ тағайын, қошымет, қошымет көрсетейік. Бәрекелді көп рахмет. Сонымен жекпе-жек басталар сәтке де келіп жеттік. Октагонның барлық есігі жабылды. 8 бұрыштың ішінде тек ұшақ азамат, бірі төреші, екеуі спортшы. Міне алғашқы раунд. Қызыл бұрышта Қазақстанның өкілі Әлішер Ғабдулин, көк бұрышта Мехрдод Умаров, Тәжікстан. Сонымен бірінші раунд. Қазақстандықтың сол аяғы жарақаттанған көріп отырмыз. Сол ескі жарақаты сыр бермеу үшін мүмкін дәрігерлердің кеңесінен кейін шығар, тізе қорғанышын киіп алған Әлішер Ғабдулин. Өздеріңізге белгілі, Нұрсұлтан қаласында қазір Тақтай Тим деп аталатын өте жас команда жұмыс істеуде. Көптеген спортшылармен біз жақсы таныспыз. Василий Тақтай, естеріңізге сала кетеміз, аталған клубтың жетекшісі. Міне вот осы клубтан шыққан жігіттер міне халықаралық жарыстарға да қатысуға мүмкіндік алуда. Бұл дегеніміз алда уақытта біз бұл команданың да шеберлерінің жетістігіне қонатын күн алыс емес деген сөз. Иә, елімізде сондай осы 2019 жылдың аяғында Арлан Топ Тим деп аталатын кәсіби MMA клубы құрылған болатын. Еліміздегі маңдайалды спортшылардың барлығы аталған клубтың құрамында жаттығуларын елімізде және шетелдерде өткізеді. Аталған клубтың бірнеше өкілі қазір халықаралық дәрежедегі үлкен промоушендермен келісім шартқа қол қойған. Атап айтатын болса, Сергей Морозов M1 челлендж турнирінің чемпионы, сондай ақ Жалғас Жұмағұлов осы жақында ғана өздеріңізге белгілі UFC турниріне қатысуға мүмкіндік алды. UFC промоушенмен келісім шартқа қол жеткізген Жалғас аталған әлемдегі ең басты MMA промоушендағы екінші біздің отандасымыз. Естеріңізге сала кетсек, былтырғы жылдың жазында Шавхат Рахмоновта аталған промоушенмен келісім шартқа қол жеткізген және Шавхат өзінің алғашқы жекпе-жегін UFC-дегі осы үстіміздегі жылдың наурыз айында Лондонда өткізуге дайындалуда. Шавхатқа әрине сәттілік тілейміз. Ал Әлішер Ғабдулин секілді жігіттерге сол өзіміздің UFC-дегі отандастарымыздың жолын берсін деп тілейік. Енді жекпе-жекке қайта оралатын болсақ, не Тәжікстаннан келген жігіт қарсыласын жығып алды. Бірақ Әлішер де оңайшылықпен берілетін жігіт емес, бірден қарсыласын құрсауына шығып кетті. Осы спорт кешеніндегі жанкүйерлердің барлығы Әлішерге қолдау көрсетуде. Қазір қарсыласын қысып ұстап айналдырып құлатуға болады. Жұдырықтасуға қазірше тәжік жігіті де біздің отандасымыз аса
құлықты емес. Дәуренбек Жақаев қазір спортшыларды екіге ажыратып қайтадан жекпе-жекті октагон ортасынан бастауға пәрмен берді. Өте жақсы. Міне, алғаш рет біз қазақстандық спортшының осы жекпе-жекте жұдырықтасуға дайын екенін көріп отырмыз, бірақ тәжік жігіті күресуге дайын. Бір тегі дауын бар. Бірақ қазір біздің спортшымыздың қарсыласын қаптырап шықтап, қазір мойнына тартуына мүмкіндік болады. Жібермеу керек ең басы дәл осы жерде. Жоқ, шығып кетті бұл жерде қайтадан. Бұл жерде қылқындыру әдісіне ыңғайсыз. Бірақ жұдырық жұмсауға да спортшылар құлықты емес. Енді ғана міне тәжік жігіті өзінің бірінші раундта бас мекендігін есіне алып, азап болса жұдырықтасуға ниеттерін аңғартты. Өте мықты қарсылас екендігін ұқтық біз. Шоумен Мехрдод Омаровтың. Қазір өте қауіпті жағдай біздің спортшымыз үшін. Не дейді төреші? Төреші қазірше спортшылардың ешқандай тәртіп бұзбағандығын түсінеді. Бұл жекпе-жектің бірінші раундының аяқталуына 9 секунд қалған кезде қылқындыру әдісімен Мехрдод Умаров жеңіске жетті. Қазақстандық спортшы басында күресуге өзінің құлықты емес екендігін байқатқан, бірақ тәжікстандық жігіттің қорғанысының мықтылығы сол, бұл спортшы бірде бір мәрте қазақстандықтың соққы жұмсауына мүмкіндік бермей, ылғи да қолын байлап матап ұстап, нәтижесінде өзінің көздегеніне жетті. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл кездесуде бірінші раундтың 4-ші минуты мен 45-ші секундына қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен Тәжікстанның палуаны Мехрдод Умаров. Итак, заканчивается второй поединок Гран-при Алаш Прайда. Мехрдод Умаров из Таджикистана одерживает победу удушением со спины в первом раунде. И как объявил ринг-анонсер, оставалось буквально считанные секунды до конца первого раунда. Очень-очень обидное поражение Алишера Габдуллина. И он терпит уже третье поражение в своей карьере. К сожалению, выбывает один наш спортсмен из этого гран-при, представляющий Казахстан. Да, вот как раз-таки победный момент для Умарова. Мехрдода. А вот спортсмен из Таджикистана улучшает свой рекорд.